Маңғыстау облысында ертеңнен бастап карантин талаптары күшейтіледі. Аймақта коронавирус жұқтырғандар санының күрт көбеюіне байланысты осындай шешім қабылданды. Қыркүйек айында індетке ешкім шалдықпаған болса, соңғы 12 күнде 20 адамның вирус жұқтырғаны анықталып отыр. Сондықтан тамақтану орындары мен дәмханалардың және ірі супермаркеттердің жұмысы 21:00-ге дейін қысқарады. Қоғамдық көліктер сенбі жексенбі күндері жұмысын тоқтатады. Спорт нысандары, фитнес орталықтары мен жаттығу залдары 2 аптаға жабылады. Ал азық-түліктен басқа барлық базардың жұмыс уақыты 16:00-ге дейін қысқарады. Мешіттер мен құлшылық орындарының жұмысына да шектеу қойылып отыр. Той мен ұжымдық шараларға рейд күшейтіледі. Тағамдану орындары сағат жұмысы 21-ге шейін шектеліп, 30 орынға шейін рұқсат беріледі. Бұның бәрі бүгінгі таңда осы қазан айының басынан облыс көлемінде COVID-19 аурудың тіркеулері басталды. Бүгінгі таңда бірінші 10 күндіктегі сентябрьдегі көрсеткішімізден 2 есе көбейгенге байланысты бүгінгі таңда осы халықтың ортасында қарым-қатынасты тоқтату үшін осындай шешім қабылданып отыр. Бетін аулақ қылсын әрине. Егерде коронавирустың екінші толқыны бола қалса, 167 мың қазақстандық табысынан айырылуы мүмкін. Ал 2 миллиондай азамат қайта қашықтан жұмыс істеу режиміне көшеді. Еңбек ресурсын дамыту орталығының мамандары осындай болжам жасапты. Кейбірі ақшасы төленбейтін еңбек демалысына жіберілуде ықтимал дейді. Сонымен екінші толқының салқыны бірінші кезекте сауда мен қызмет көрсету саласына тимек. Алдында солай болатын. Ал 4 миллиондай азамат жұмысын қалыпты жағдайда жалғастыра береді. Олардың қатарында тәртіп сақшылары, төтенше жағдай мамандары, әскерилер, өндіріс орындарының қызметкерлері және әрине медицина саласының өкілдері бар. Орталық мамандары ауыл шаруашылығында жүрген адамдар да жұмыстан қысқартылып табыссыз қалмайды деп отыр. Ал елордаға ұшақпен ұшып келген жолаушылардың бірінен коронавирус анықталды. Мәскеуден жеткен 30 жастағы ер адамның ПТР анықтамасы болмаған. Ол бірден карантин стационарына жеткізіліп тексеруден өтті. Зерттеу нәтижесінде жолаушыдан коронавирустың симптомсыз түрі анықталып, үй жағдайындағы карантинге жабылды. Қалалық денсаулық сақтау басқармасының хабарлауынша өткен тәулікте шетелден елордаға келген 166 жолаушының тест анықтамасы болмаған. Олар бірден стационарға оқшауланып, қажетті тексеруден өткен соң үйлеріне жіберілген. Жалпы Қазақстанға өзге мемлекеттерден келген жолаушылардың соңғы 3 күнде тапсырған ПТР тест анықтамасы болуы тиіс. Айта кетерлігі, дене қызуы жоғары жолаушылар анықтамасының бар жоғына қарамастан 2 тәулікке дейін стационарда оқшауланады. Ал анықтамасы жоқ өзге елдің азаматтары кері қайтарылады. Енді әлемдегі ахуалға тоқталсақ. Жер жаһанда коронавирус жұқтырғандар қатары 37 миллионнан асты. Соңғы кезде вирустың таралу қарқыны қайта күш алып барады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегіне сай бір тәулікте науқас саны 347 мыңға көбейді. Ұйым мамандары маска тағу, әлеуметтік арақашықтықты сақтау және бөлмені желдету вирустан қорғанудың тиімді тәсілдері екенін тағы бір мәрте ескертті. Көптеген елде пандемияның екінші толқынына байланысты шектеу шаралары қайта күшейтіліп жатыр. Францияның бірнеше қаласында барлар 2 аптаға жабылды. Спорттық залдар мен бассейндер де әзірге ашылмайды. Вирус өршіп тұрған қауіпті аймақтарда тұрғындарға маска тағу міндеттелген. Соңғы тәулікте елде 16 мың адамға коронавирус диагнозы қойылды. Бельгияда бір күнде 5 мыңнан астам адам вирус жұқтырды. Індет әсіресе ел астанасы Брюссельде өршіп тұр. Қаладағы дәмханалар бір айға жабылып, 3 адамнан артық жиналуға тыйым салынды. Ал қонаққа тек 4 адамды шақыруға рұқсат берілген. Италияда да күніне 5 мың адамнан COVID-19 анықталуда. Қазір елде маскасыз жүруге болмайды. Ұлыбританияда да індет қайта өршігендіктен карантин ережелері күшейтілуі мүмкін. Ресейде бір күнде коронавирус жұқтырғандардың саны рекордтық көрсеткішке жетті. Өткен тәулікте 13 мыңнан астам адамнан инфекция анықталып, 125-і көз жұмды. Эпидемия ахуал Мәскеу мен Санкт-Петербургте ұшығып барады. Жергілікті билік шектеу шараларын күшейтуі мүмкін. Қазірдің өзінде ел астанасында қызметкерлердің 30% үйден жұмыс істеуге көшіп, оқушылар демалысқа жіберілді. Украинада жоғары оқу орындары қашықтан оқуға көшті, ал медицина институттарының студенттері індетпен күреске жұмылдырылатын болды. Қазір ауруханаларда мамандар жетіспей отыр. Сондай-ақ үкімет мектептерге күзгі демалысқа мерзімінен ерте шығуға нұсқау берді. Пандемия басталғалы бері Украинада 272 мың адам коронавирус жұқтырып, 5 мыңы қайтыс болды.
Карантин кальян шегетін орындарға тосқауыл емес. Өткені демалыс күндері Қостанайда екі қорқор бары жұмыс істеген. Мұндай заң бұзушылықты рейд жасаған арнайы мониторингтік топ анықтады. Аталмыш нысандарда клиенттердің қараста көп болған. Санитарлық эпидемиологиялық тәртіпті ескермеген кальян иелерімен келушілерге айыппұл салынды. Бұдан бөлек бір караоке бардың иесі де жауапқа тартылды. Меңдіқара ауданында екі дүкен сатушысы маска және қолғапсыз жұмыс істесе, Лисаков қаласында жәрмеңке кезінде санитарлық талап тарбызылған. Жалпы пандемия басталғалы Қостанай облысы карантин режимін ең жиі бұзған аймақтардың үштігіне кіріп отыр. В ходе совместных рейдовых мероприятий облыста осы күнге дейін санитарлық эпидемиологиялық талаптарды бұзудың 5142 дерегі тіркелді. 1327 хаттама толтырылды. Жалпы саны 880 айыппұл салдық. Оның құны 82 миллион теңгеге жуықтайды. 62 миллионов теңге. Лаура, коронавирустық инфекцияның екінші толқыны деп толқып жатқанда, карантин талаптарын сақтамайтындардың саны өсіп барады. Мысалы, Түркістан облысында қарапайым санитарлық талаптарды сақтамаған үшін 3000 адам жауапкершілікке тартылып, 150 миллион теңге айыппұл салынған. Астаналықтар да қалыспақ емес. Мысалы, бүгін арнайы құрылған мобильді топ елордадағы құрылыс базарларының біріне барды. Ереже бұзушылық көп әрине. Дүйсенбі болса да құрылыс базарында қарақұрым халық бұл індеттің ентелеп келіп діңкелетіп кетенін халық енді түсінген секілді. Маскасы жүрген жан жоқ, бірақ сауданың қызығына кіргендер карантиннің тағы бір талабы арақашықты сақтауды ұмытқан. Азамат Қуаныш Сарыарқа ауданы бойынша санитарлық талаптардың сақталуына жауап беретін маман. Күндізде түнде де рейд жүргізеді. Карантин талаптарын сақтамағандарды табады, әуелі ескерту, қайталанса айыппұл. Нұр-Сұлтан қаласы бойынша 1000-нан астам әкімшілік іс қозғалып, 133 миллион теңгеден астам айыппұл салынған. Эталон базарында қазіргі анықталған қателіктер бойынша, тәртіп бұзушылықтар бойынша басшылыққа ескерту жасалынды және түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Сонымен қатар әр бутикте орналасқан жеке кәсіпкерлерге түсіндіру жұмыстары жүргізіліп. Базар басшысы қатты қарсыласқан жоқ, кемшілігі мойындайды, ескертуден соң жоюға уәде етті. Себебі ақшадан гөрі адамның денсаулығы маңызды. Кіреберісте өлшелетін температуралар, бірақ қазіргі кезде олар тұрады, бірақ қазір күннің суықтығына байланысты ол шынын айтқанда дұрыс көрсетпейді. Біз қазір соны алып, негізі осы зданияның ішінде көбейтуге тырысып жатырмыз. Ал Түркістан облысында соңғы 4 айда карантин талабын 3000 адам бұзған, олардың дені кәсіпкерлер мен мемлекеттік орган қызметкерлері. Айыппұл көлемі 150 миллион теңге. Тексеріс қорытындысы көрсеткенде көбісі медициналық маска тақпайды және отбасылық отырыстарда жиі өткізеді. Әкімшілік кодексінің 425 бабының бірінші тармағы бойынша жеке тұлғаларға 30 айлық көрсеткіш көлемінде және де кәсіпкерлерге 230 айлық көрсеткіш көлемінде айыппұл саламыз. Ал Таразда карантинге қарамастан жасырын той жасайтындар тыйылмай тұр. Жұрт мейрамханаларда есікті іштен құлыптап қойып мейман күтетін болған. Қалада пандемия басталғалы коронавирус жұқтырғандар саны 1600-ге жуықтады. Қазір қоғам белсенділері полиция және әкімдік өкілдіктерінен құралған мониторингтік 12 топ жиі рейд жасауға көшті. Тексеру кезінде бір күннің өзінде бірнеше салтанатты шараның үстінен түскен. Жалпы пандемия басталғалы тойхана иелеріне 15 миллион теңге көлемінде айыппұл салынған. Мәселен, кеше 10 дерек тіркелді. Тойханаларда 500-ге дейін адам жиналады. Жақында ғана осындай үлкен тойдың үстінен түстік. Той иелерінің өзі бізге тап беріп, қарсылық білдіреді. Мүмкін қонақтардың арасында науқас адам бар шығар. Бір адам жүздеген адамға вирус жұқтыруы мүмкін. Қанша түсіндіруге тырыссақ та жұрт түсінбейді. Жалпы соңғы үш айда карантин талаптарын бұзудың 16000-ға жуық дерегі тіркеліп, хаттама толтырылды. Ең көбі Алматы қаласы мен Түркістан облысында. Қостанай облысында да айыппұл көп салынған, ал Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Маңғыстау облыстарының тұрғындары карантин талаптарын мейлінше сақтауға тырысады. Гүлжан Марқабаева, Айбын Құсанбеков, қорытынды жаңалықтар. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Нұр Отан партиясы төрағасының орынбасары Бауыржан Байбекті қабылдады. Кездесу барысында праймериз қорытындысы туралы сөз болды. Бауыржан Байбектің ұсынған ақпаратына сай партия мүшелерінің 84,2% дауыс беруге қатысты. Оның 88% онлайн форматта өтті.
тіркелген 10073 үміткердің 36% әйел, 29% 35 жасқа дейінгі жастар. Партияшілік таңдау нәтижесі бойынша 20 мыңнан астам ұсыныс келіп түсті. Тұрғын үй қатынастары, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, инфрақұрылым және көлік, білім мен денсаулық сақтау салалары қамтылды. Партия төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев праймериздің партия қатарын жаңғырту жолында сабақтастықты сақтай отырып, шынайы әлеуметтік сатыға айналғанын айтты. Ең көп дауыс алған 5 адам ішінде қарапайым ұстаздар, дәрігерлер, қарапайым жұмыскерлер бар. Праймериздің арқасында 41 мыңнан астам жаңа азаматтарымыз партияның мүшелігіне өтті. Соның 1 мыңы нақты праймеризге қатысып, әрбір 4-ші азамат жеңіп кетті. Жалпы партияластардың арасында қызығушылық танытты, халық оны қолдап жатыр. Сайлау алды дайындық ретінде үлкен шаруа жасалды. Партияның орталық аппараты, біздің активтеріміз көп жұмыс істеді. Олардың барлығы мен ризашылығымды білдіремін, бірақ алдымызда әлі нақты жұмыстар толып жатыр. Соған дайындалып отырмыз. Жоғары Евразиялық экономикалық кеңестің құрметті төрағасы сауда және интеграция министрі Бақыт Сұлтановты қабылдады. Кездесу барысында елбасы ведомство қызметінің негізгі бағыттары мен сауда жүйесін одан әрі дамытуға қатысты ақпараттарды алды. Бақыт Сұлтановтың айтуынша, министрлік қазір көп форматты сауда логистикалық инфрақұрылымды тиімді қалыптастыру бағытында жұмыс істеп жатыр. Бұған қоса, кездесу барысында Евразиялық экономикалық одақтағы сауданы жүйелеу мәселесі де айтылды. Осы бағытта 16 кедергі алынып тасталған. Қасым Жомарт Тоқаев Эмомали Рахмонды Тәжікстан Республикасының президенті болып қайта сайлануымен телефон арқылы құттықтады. Әңгімелесу барысында мемлекет басшысы Тәжікстан президентінің екі ел арасындағы берік достық байланыстарды және стратегиялық әріптестікті дамытуға зор үлес қосқанын айтты. Қазақстан президенті бауырлас екі халықтың мүддесі жолында күш-жігер біріктіру арқылы көп жақты қазақ-тәжік ынтымақтастығы жаңа белестерге көтерілетініне сенім білдірді. Тараптар екі жақты күн тәртібіндегі барлық мәселе бойынша бірлескен жұмысты белсенді жалғастыруға дайын екенін растады. Қасым Жомарт Тоқаев стратегиялық серіктестікті нығайту және қазақ-тәжік қатынастарына тың серпін беру мақсатында Эмомали Рахмонды өзіне ыңғайлы кез келген уақытта Қазақстанға ресми сапармен келуге шақырды. Қоршаған ортаны ауаны ластаған өнеркәсіптік нысандар енді еселеп айыппұл төлейді. Қоршаған ортаға келген зиян көлемі қанша болса, соған лайықты төлемдер жасалуы тиіс. Ол үшін ауаның ластану деңгейін анықтайтын арнайы датчиктер орнатылмақ. Бүгін мәжілісте экологиялық кодекс жобасын талқылау барысында халықтың денсаулығына зиян келтірмей, кәсіпорындарды да тығырыққа тіремей, мәселені оңтайлы шешудің жолдары талқыланды. Президент биылғы жолдауында жыл соңына дейін парламентке экологиялық кодекстің жаңа жобасын әзірлеуді тапсырған болатын. Индира Жылқайдарова толықтырады. Экологиялық қауіпсіздік ел президенті қойып отырған міндет. Мәжіліс депутаттары кодекс құжатын сарапшы экологтар қоғам белсенділерімен бірге талқылауда. Экология министрлігі 2021 жылы арнай тексеріспен ірі өнеркәсіптік 50 нысанның тізімін жасамақ. Олар зиянды қалдықтар үшін айыппұл төлейді. Еуропа елдеріндегідей ауаға бөлінетін зиянды азайту үшін үздік технологиялар біздің елге де қажет. Мәжіліс депутаттары үздік қолжетімді технологияларды пайдаланып, кешенді экологиялық рұқсаттамаларға көшу нормасына тоқталды. Талапты 2025 жылдан ерте орындаған кәсіпорындар эмиссиялық төлемдерден босатылмақ. Ең үздік қолжетімді технологияларды қолдану арқылы біз қазіргі экологиялық проблеманы шешуді жоспарлап отырмыз. Технологиялық процестерді жаңғырту арқылы қоршаған ортаны ластау деңгейін төмендетеміз. Еуроодақ елдері үздік қолжетімді технологияны енгізуге 15 жыл уақыт жұмсады. Бұл жылдам жасалатын дүние емес. Әрине, соңғы үлгідегі қолжетімді технологияларды енгізу оңай шағылар жаңғақ емес. Демек, талапты орындап үлгермейтін нысандар болары хақ. Мәжіліс депутаттары олардың қарыздың астында көміліп қалмауына назар аудартты. Егер үздік қолжетімді технологияларды енгізіп, бірақ қандай бір жекелеген көрсеткіштер бойынша белгіленген нормативтарға қол жеткізе алмаған жағдайда, осындай кәсіпорындар не істеу керек? 10 жыл беріледі, 2025-35 жылға дейін. 10 жылдан кейін егер жаңағы кәсіпорын өзінің мойнына алған міндеттемелерді орындамаса, онда төленген жаңағы салық төлемдер сол мекемеден бюджетке қайта енгізіліп, қайтарылуы тиіс. Дегенмен, егер 70%
орындалса, тек 30% ғана орындалмаған жағдайда, онда осындай кәсіп орындарға қосымша бір жыл беріледі. Осы ретте мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин кәсіпорындарды тығырыққа тіремеуді алға тартты. Өндіріс көлемі азайып, жұмыс орындары қысқаруын болдырмау қажет деді мәжіліс спикері. Керісінше кәсіпорындар қайта жарақтандырылуы тиіс. Депутаттар сондай-ақ елімізде Еуразиялық экономикалық одақтың техникалық регламентіне сай емес көлік шығарып, пайдалануға тыйым салатын нормаға қатысты алаңдаушылығын білдірді. Өндіріске қатысты келісуге болады, ал пайдалануға қатысты мәселе сұрақ тудырады. Себебі бұл жерде ауыл тұрғындары қиналып қалады. Мәселе жұмыс тобында қаралатын болды. Экология министрі шаруалар техникасын істен шыққанша пайдаланады деді де, кезең-кезеңмен іске асыруға уәде берді. Кодекс жобасында экологиялық сақтандыру бірінші санаттағы нысандарға ғана міндеттелген. Ал мәжіліс депутаттары бұл талап барлық деңгейдегі кәсіпорындарға біркелкі қойылуы тиіс деп отыр. Себебі елімізде екінші санаттағы 2000, үшінші санаттағы 3000 кәсіпорын экологиялық қауіпті нысан саналады. Мәжілістің жұмыс топтарында қызу талқылау жүріп жатыр. Экологиялық кодекстің жасыл экономиканы дамытуға қатысты тұсы аса маңызды. Мақсаттарды орындау үшін экономикалық механизмдерді нақтылау керек. Эколог ретінде айтарым, экономиканы сауықтыру, жасылдандырудың басты көрсеткіші қандай көлемде болса да, зиянды қалдықтарды төмендету. Бұл ретте үздік технологиялар енгізу, қайта жарақтандырудың баламасы жоқ. Мәжіліс алаңында сарапшы экологтар, отандық ірі кәсіпорын басшылары, қоғам белсенділері өз ойларын ашық айтып, ұсыныстарын жеткізе алды. Экологиялық білім мәселесі де өзекті. Қазір университеттерде сала мамандары үшін оқулықтарға жаңа ұғымдарды енгізу қажет. Үздік қолжетімді технологиялар деген сөз тіркестерін студенттер білмейді. Многие вопросы, которые поднимал общественность. Қоғам көтерген барлық сұрақтар кодекске енгізілді. Парламентке келген жоба қазір айтарлықтай өзгеріп отыр. Айыппұл мәселесін реттеуге қатысты көп ұсыныс айтылды. Мәжілістің барлық тараптардың мүддесін ескергені көңілге қонымды. Экологияның қауіпсіздігімен қоса кәсіпорындардың әрі қарай дамуына жағдай жасалып отыр. Мен осыған қуаныштымын. Сөйтіп, ауаның ластану деңгейін тексеретін датчиктер барлық жерде орнатылуы тиіс. 5 жылда жаңа технологиялар келеді. Оған дейін компаниялар айыппұлдың астында қалмауы үшін жоба өгізді де өлтірмей, арбаны да сындырмай алып шығатындай реттелуі тиіс. Мәжіліс спикері экологиямен қоса экономиканың еңсесін тіктеуде қалыс қалмауы қажет деді. Индира Жылқайдарова, қорытынды жаңалықтар. Ал Каспийдің солтүстік бөлігінде теңіз түбін тереңдету жұмыстары жүргізілмек. Сол арқылы жалпы ұзындығы 56 шақырым болатын екі канал қазылады. Бұл қашаға мұнай газ кен орнының кеме қатынасын жақсартады. Алайда экологтар тереңдету жұмыстары су айдынының биоалуан түрлігіне кері әсерін тигізеді деп алаңдап отыр. Соңғы 15 жылда Каспий теңізінің солтүстік бөлігіндегі су деңгейі айтарлықтай төмендеген. Мұнайгаз компаниясы қызметкерлерінің айтуынша, теңіз түбі тереңдетілмесе 5 жылдан кейін мұнай өндірісі тұралап қалуы әбден мүмкін. Алайда тереңдету жұмыстары су айдынындағы биоалуан түрлілікке кері әсерін тигізеді дейді эколог мамандар. Теңіз түбіндегі су түбі бұл тұнған бентос, зообентос бар, басқасы бар. Бұның барлығы балықтың азықтық қоры. Егер де бұны ертең қазатын болса, онда бір мезет осылдың барлығы өлетін болады. Балық шаруашылығына үлкен кері әсерін тигізеді деп есептеймін. Бұны нақты зерттемей тұрып, бұл жұмыстарды бастау әлі ерте деп санаймын. Теңіз түбін тереңдету арқылы салынатын екі каналдың ені 80 метрден 115 метрге дейін болады. Мұнай өндіру компаниясы қызметкерлері тереңдету жұмыстары кезінде қоршаған ортаға ешқандай зиян келмейді дейді. Бұл жобаны жүзеге асыру үшін талдау жүргізіліп, мемлекеттік органдармен келісімде жасалған көрінеді. Несмотря на сложности, обусловленные пандемией. Пандемияға қарамастан компания қоршаған ортаға зиян келтірмеу үшін жобаны әзірлеу кезінде экологиялық әрі биотехникалық зерттеулер жүргізілді. Сондай-ақ осы жобаны дайындау барысында мемлекеттік органдармен бірқатар алдын ала кездесулер өтті. Өңір жұртшылығымен де жүздестік. Теңіз түбін тереңдету жұмыстарының жобалық сметалық құжаттамасы мен экология департаменті әлі таныспаған. Әзірге белгілі болып отырғаны, тереңдету кезінде 19 миллионға жуық текше метр топырақ шығарылады екен. Бұл жұмыстар 2021 жылдан бастап 2022 жылдың соңына дейін жоспарланған. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтеріп, қорытынды жаңалықтар, Атырау облысынан.
Ақтөбеде ұзақ уақыттан бері жалған шот фактура жазумен айналысқан қылмыстық топ ұсталды. Ұйымдасқан топ атқарылмаған жұмыс көрсетілмеген қызмет үшін де құжат толтырып отырған. Күдіктілер туыстары мен достарының атына жазылған 15 кәсіпорынды тіркеумен және қайта тіркеумен айналысқан. Топтың заңсыз әрекеті мемлекетке 3,5 миллиард теңгеден астам шығын әкелген. Осы дерек бойынша қылмыстық іс қозғалып сотқа жіберілді. Ал Ертіс өңірінде ғаламтор арқылы адамдарды алдап, оңай олжа табушылар көбейді. Интернеттегі алаяқтық әсіресе карантин кезінде көбейді. Қазір алаяқтардың арбауына түскендердің арыз шағымынан көз сүрінеді. Тәртіп сақшылары алдын алу шараларын күшейткенімен нәтиже болмайды. Тілші әңгімелейді. 26 жастағы Владимир Валакжанин әлеуметтік желідегі хабарламаға назар аударған. Интернет қолданушылар қаржы салып, кейін көбейтіп аласыз деп ұсыныс жасаған. Азамат сол сәтте жұмысынан айырылғандықтан бұған сеніпті. Кейін сан соғып қалғандықтан полицияға шағымданған. Қазір іс тергелуде. Я бы хотел, чтобы был суд. Соттың болғанын қалаймын. Себебі адамдарды алдауға болмайды. Алдын ала болжам бойынша алаяқтар Қостанайда тұрады екен. Қолымда қалған 36 мың теңгені соларға аудардым. Бұл аса көп ақша болмағанымен алаяқтар басқа адамдарды құрығына түсіріп жатыр ғой. Ғаламтордағы алаяқтардың арбауына іліккендер көп. Бүгінгі таңда тәртіп сақшылары 700-ден астам істі тергеп жатыр. Қылмыстың тең жарысы ашылды. Ал былтыр бас аяғы 200-ден астам іс тіркелген екен. Первый вид мошенничества — это продажа в сети интернет. Қазір ғаламтор арқылы сауда жасау жүйелет. Осыны пайдаланып, кейбір алаяқтар сайттардың атын жамылып, тауар ұсынады да төлемін электронды есепшотқа ертерек аударуды сұрайды. Тауардың бағасы арзан болғандықтан тұтынушылар еріксіз назар аударады. Сондықтан күмәнді сайтқа кірмеген жөн. Дұрысы саудагермен бейне байланыс арқылы хабарласып, тауарды тексеріп алу керек. Интернет арқылы азаматтарды алдап, оңай олжа табатындар IT саланың жілігін шағып, майын ішкен мықты маман болуы да мүмкін. Қаржылық сауатта жоғары болады. Біз бұрын интернет бойынша балалардың киімін сату барысында тұтынушыларды алдап, пайда тауып келген азаматтан сұхбат алдық. Сақшылардың қолына түскен күдікті бұл ісіне өкінетінін айтады. Остался без работы, купил телефон. Ұсталған ұялы телефон сатып алдым, бірнеше сим-карта алдым, кейін ғаламторға хабарлама орналастырдым. Оңай ақша таптым. Оннан астам адам маған сеніп тауардың төлемін аударып тұрды. Бірақ бұл ұзаққа бармады. Қазіргі уақытта 3 жылға сотталдым. Полицейлердің айтуынша, биыл көліктің қосалқы бөлшектерін саудалаған алаяқтар тобы ұсталыпты. Күдіктілер жалған хабарлама тарату арқылы тұтынушылардың 14 миллион теңгесін алдап алыпты. Сондықтан тәртіп сақшылары кез келген сайтқа кірерде оны әбден тексеріп, електен өткізіп алуға шақырады. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов және Марат Игіліков, қорытынды жаңалықтар, Павлодар. Зейн, өтірік өрге баспайды деген осы шығар. Иә, Лаура, әсіресе мені осы соңғы кездер осындай алаяқтардың күрт көбейіп кеткені алаңдатады. Рас керек, себебін де білгім келеді. Сен енді бұл сұраққа бір жақты жауап беру өте қиын. Әрине. Шығыстағы кейбір таулы аудандарда қардан келетін қауіп көп. Алтай, Қатонқарағай өңірі мен Риддер қаласындағы елді мекендерде қар қалыңдығы 15-20 метрге дейін жетеді. Әсіресе Алтай ауданындағы Зубовка ауылы көшкіннің өтінде тұр. Бұл ауылда 1977 жылы қар көшкіні болып, 20-дан астам үйді басып қалған болатын. 2013 жылы таудан тағы қар сырғыған, сондықтан көшкінге бөгет жасау жұмыстары талайдан бері айтылып жүр. Ауылдың алдындағы тауға аралығы 35 метр болатын 4 қатарлы қалқан орнатылды. Бетоннан жасалған бөгеттің биіктігі 3 метр. Жалпы бүгінде аймақта қар көшкіні түсетін 497 аумақ бар, оның 336-сы өте қауіпті саналады. Қазақстанда үйінде күш көрсететіндердің қатары 82%. Олар жұмыссыздар. Әкімшілік полиция комитетінің төрағасы биылғы 9 айдың есебін жариялады. Мұрат Баймұқашевтың сөзінше, пандемияға дейін бар проблема карантин кезінде тіпті ушығып кеткен. Жыл басынан бері тұрмыстық зорлық-зомбылық көрсеткен 19 мың адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Бұл өте жоғары көрсеткіш. Заң бұзушылықтың жартысынан көбі мас күйінде жасалады. Зәбір көрушілердің 54% әйел, 6% бала болса, қалғандары ерлер. Олар туыстары, ағасы, әкесінен зардап шегетін көрінеді. Сонымен қатар, ішкі істер министрлігінің мәселені шешумен қалай айналысып жатқаны да айтылды. Зейін, үйдегі зорлық-зомбылықта бүгінгі күнде үлкен мәселе болып тұр. Лаура, осының бәрі тәрбиенің қоғамымыздағы рөлінің төмендеп кеткенінен көрем. Мен де сөйтіп ойлаймын.
Тағы да отбасы мәселесі туралы. Алимент өндіруге қатысты заңнаманы өзгерту керек. Мұндай пікірді заңгерлермен кездескен Қазақстан Коммунистік Халық партиясының белсенділері білдірді. Олардың айтуынша, көптеген ана баласына тиесілі алиментті ала алмай жүр. Мәселен, ол жалақыдан, зейнетақыдан және заңды тұлға ретінде тіркелген болса, ажырасқан ер азаматтардың айлығынан ұсталады. Өзіне жұмыспен қамтамасыз еткенімен мемлекеттік қазынаға ешқандай төлем жасамайтындар да бар. Алимент төлеушілердің тұрғылықты мекенжайы дұрыс көрсетілмеуі де біршама қиындық тудырып отыр. Бұл мәселелердің барлығы заңнамада ескерілуі тиіс дейді партия мүшелері. Алимент жөніндегі заңнамалар толықтырылу керек, анық емес, әлі де талай шаруалар өту керек осы маңайда. Әрине, өзіміздің 7 депутатымыз бар парламентте, коммунистер фракциясынан осы заңнамаға тікелей қатысы бар. Сондықтан сол кісілерге бүгінгі қорытынды ретінде өзіміздің сұраныстарымызды депутаттық сауалнама қосу ретінде жібереміз. Шымкенттегі Қазығұрт мөлтек ауданының халқы жылдар бойы жол азабын тартып келді. Кезінде мәселені біздің арна тілшілері талай көтерген еді. Жуырда осы жердің халқы көшеге асфальт төселіп, жарық шамдардың орнатылғанын айтып сүйінші сұрады. Бұдан бөлек қала іргесінде жатқан Нұршуақ шағын ауданында да ауыз су құбырының құрылысы басталды. Тірлігі түзеле бастаған шалғай елді мекендердің тұрғындарымен Нұрбек Байбосын жүздесіп қайтты. Қазығұрт шағын ауданындағы Талғар көшесі қазір адам танымастай өзгерген. Тұрғындар тақтайдай тегіс жолға дән риза. Ал былтыр бұл маңайдың тоз-тозы шығып жатқан болатын. Халықтың жанайқайы жоғары жаққа жеткен соң қаржы бөлініп асфальт төселді. Енді ешқымсын бастан қалада тұрамыз деп айталамыз дейді тұрғындар. Жаңбырда қарда жүрдік. Міне, айнадағы асфальтымыз сәппен. Бұрын нашар тұғын. Қар жаңбырда аяғымыз лай боп кіретін. Қазір тамаша енді. Хабар агенттігіне рахмет айтамыз. Осы халықтың мұң мұқтажын былтырда да келіп, осындай мұң мұқтажын тыңдап кетті. Талғар көшесінде өткен жылы сол хабар агенті өздеріңіз келіп осы мәселені көрген болатынсыздар. Қазір оған 25 миллион теңге қаржы бөлініп, ол Талғар көшесі толығымен асфальт жұмыстары аяқталды. Ол жерде жаяу жүргіншілердің тротуарлары бар, суағарлары бар. Енді осы мәселелердің бәрін біз енді жасап жатырмыз. Бұл көшеде жарық шамдар атымен жоқ болатын. Ата-аналар кеш батқанда мектептен қайтатын оқушыларымызға қиын еді. Қазір жолмен бірге көше шамдары да ретке келтіріліпті. Көшеміз қазір қарап тұрсыздар қандай әдемі, светіміз бар. Көшеміз түнде жарық болады. Арыз жазып осы халықтың атына шыққан едік. Бірінші хабар арнасына мыңда бір алғыс. Осы келіп тұрған сендерге рахмет. Ал бұл солтүстік саяжай тұрғын алабы. Жуырда атауы Нұршуақ болып өзгерген мегаполис іргесіндегі елді мекен. Шағын аудандағы инфрақұрылым мәселелері туралы жаңалықтарымызда бірнеше рет айтқан едік. Мұндағы тұрғындар таза ауыз сусыз күн кешіп келеді. Су таситын көліктер жауын шашын кезінде ауыз су әкелуді доғарады. Өйткені жол жоқ. Ал биыл көптен күткен таза ауыз су келіп жатыр. Қазір құрылыс жұмыстары басталған. Баға өкілдерімен хабарласып, өтінішіміз ауылымыздың мәселесін ортаға тастағанбыз. Енді содан бермен қарай әйтеуір жылда әйтеуір шамалы болса да кішкене жылжу бар. Биыл Құдай қаласа толық ауылымызға екі трансформатор қойып, цветпен қамтамасыз етті. Ауыз суды да сол төрт төшкі жылжып берді. Құдай қаласа су тендерден ұтып алып, биыл судың жобасы жүргізілейін деп жатыр. Бұл елді мекеннің балалары көрші шағын аудандағы мектепке кейбіреулер қала орталығына қатынап оқиды. Сондықтан білім үйі астының жоқтығы өзекті мәселе күйінде қалып отыр. Ал көгілдір отынды тартуға сметалық жобалық құжаттар дайындалып жатыр. Қала іргесінде тұрса да өркениеттен алыстап қалған тұрғындардың тілегі біреу. Ол инфрақұрылымның толық тартылуы. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсат, Нұрмахан Бекмұратов, қорытынды жаңалықтар Шымкенттен. Арнамызда орындалмас арман телехикаясының бірінші бөлімі басталады. Туындыда қуаныш пен өкініш, байлық пен мансап, жалпы қазіргі заман бейнесі көрініс тапқан. Телехикая 25 жастағы Қайрат пен оның отбасында болып жатқан сан алуан оқиғаларды баяндайды. Басты қақтығыс Қайрат пен өгей әкесінің арасында өрбиді. Шетелден білім алып Алматыға барған Қайрат өзінің жүрек қалауы Іңкәр есімді арумен тағдырын қосқысы келеді. Бірақ бұл шешімге анасы қарсы шығады. Себебі неде? Оның жауабын ертең 22:30-да көрсетілетін жаңа телетуындыдан біле аласыздар. Қымбатты көрермен, әзірге айтарымыз осы. Жақсылықпен жүздесейік. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. Еліміздегі ең маңызды ақпараттарды білгіңіз келсе, арнамыздың YouTube-тағы каналына жазылыңыздар. Ал біз барлық пікірлерді оқимыз, сондықтан комментарий қалдырыңыздар. Хабардан алыстамаңыз, жаңалықтан қалыс қалмаңыз. Хабар үзілмесін.